Елбасының қатысуымен қуатты Қазақстанды бірге көркейтеміз телекөпір өтеді. Осымен 5-ші рет өткізгілелі отырған жалпыұлттық телекөпір индустриалды инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасының өткен 2,5 жыл ішіндегі жетістіктерін жариялайды. Осы уақыт аралығында 443 индустриалдық нысан іске қосылып, 100 мың жаңа жұмыс орны ашылды. Телекөпір барысында еліміздің бүкіл өңірімен байланыс орнатылып, бірқатар нысандар іске қосылмақ. Оның барлығы дерлік елбасының жолдауында айтылған жобалар. Сондай-ақ шара аясында қазақстандық өнімді сатып алады, көрмеде ұйымдастырылады. Оған отандық өнім өндірушілердің сан түрлі тауарлары қойылады. Мемлекет басшысының тапсырмасымен біз әр жарты жыл сайын үдемелі индустриалды инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасының қорытындысын шығарып отырамыз. Телекөпір алдымен ауылдағы ағайын үшін керек. Олар іске қосылып жатқан зауыттар мен фабрикаларда жаңа жұмыс орындарын көреді. Ертең іске қосылатын нысандардың ішінде серпінді жобалар да бар. Бізді қуантатыны сол, бұрындары осы бағдарлама шеңберінде іске қосылған нысандар бүгінде барлық қуатымен жұмыс істеп, ел экономикасына сүбелі үлес қосып жатыр.